Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 54-ші беттегі жайсыз күн тақырыбы. Мақсаты қолайсыз күн туралы айтып үйрену, сын есімнің күшейтпелі шырайымен танысу. Ребята, тема сегодняшнего урока на странице 54 называется «Неблагоприятный день». Сегодня научимся говорить про плохую погоду и познакомимся со степенем прилагательного. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер ерте, рано, кеш, поздно, жарқырау, сверкать, жел, ветер, жайсыз, неблагоприятный, құлау, падать, қолайлы, благоприятный, сәуле, луч, либо свет, күркірейді, гремит. Балалар, жаңа сөздерді дәптерге жазамыз. Және де сурет арқылы қайталап есте сақтаймыз. Ерте, кеш, жел, күркіреу, құлау, сәуле. Жарайсыңдар балалар. Енді келесі екінші тапсырма сөйлемдерді толықтыр. Дополните предложение новыми словами. Ребята, вам дан текст, в котором есть многоточие. Вам нужно перевести этот текст и вместо многоточий поставить эти слова. Это задание устное. Келесі есте сақта, яғни грамматика. Ребята, сегодня мы будем говорить о превосходной степени прилагательных, то есть сын есімнің күшейтпелі шырайы. Превосходная степень прилагательных образуется с помощью суффикса «п». Есть два способа превосходной степени прилагательных. Сегодня будем говорить о первом способе. Первый способ образуется путем повторения первого слога прилагательного, после которого соединяется суффикс «п». Мысалы, слово «сары» означает «желтый». Чтобы сказать «прижелтый» либо «очень желтый», мы должны к первому слогу «са» добавить суффикс «п». «Сап», и слово повторяется через тире. «Сары» будет «сап-сары». Это значит «прижелтый». Слово «үлкен», как мы скажем, очень большой. Первый слог у нас «үль», но букву «л» заменяет буква «п». Будет «өп», «үлкен», что означает «очень большой». Если же в слове первый гласный звук «и», то при повторении первого слога в нем будут гласные либо «э», либо «э». Здесь слово «биек» мягкое, поэтому будет «бэп», «биек». То есть «и» заменяет буква «э». «Бэп-биек» означает «очень высокий». Слово «қиын» – это «трудный». Как мы скажем «очень трудно»? Трудный. Қып, қиын. Очень трудный. Ребята, еще раз посмотрите правила и выполните 4-е задание, пункт А. Напишите слова по правилу, яғни сөздерді ереже бойынша жазамыз. Сары, қоңыр, әдемі, таза, жақын, қара, кішкентай, жасыл, биік, қатты сөздері ереже бойынша жазамыз. Келесі 5-ші тапсырма суретке қарап болжа. Ребята, посмотрите на картинку и предположите, о чем же будет наш следующий текст. Енді 7-ші тапсырма мәтіннің ретін анықта. Сейчас я прочитаю текст отрывками, которые даны в разброс. Ваша задача будет определить порядок этого текста.
Бүгін Сәуле ұйқыдан ерте тұрды. Ол беті қолын жуды, тез киінді. Таза ауада жаттығу жасауды ойлап сыртқа шықты. Күн райы өте қолайсыз, жайсыз болды. Сәуле үйіне жеткенше бірнеше рет құлады. Үсті-басы әбден балшық болды. Айнала тып-тыныш болды. Сәуле жаттығу жасады. Одан кейін жүгірді. Кенет жел соқты. Аспанды бұлт жауып, күн күркіреді. Көп кешікпей жаңбыр жауды. Ребята, определите правильный порядок текста, затем выразительно его прочитайте. Енді үй тапсырмасы, 8-ші тапсырма, антонимдерді тауып жаз. В этом задании вам даны антонимы, которых нужно соединить и правильно написать в тетради. Ендігі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.